Қайырлы күн 8-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Excel оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде бөлімнің аяқталуына аз ғана қалды. 50, 51, 52-ші беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз. Және сұрақтарың туындап жатса, комментарийге жаза кетсеңдер болады. Ендеше сабақты бастаймыз. Muscles дейді, яғни бұл жерде осы тақырыпқа байланысты тапсырмалар орындайтын боламыз. Бірінші, what kind of muscles do we use when we move, twist, stand, walk, run, lift weights? We can control of these movements, so we use skeletal muscles, which are also called voluntary muscles. Деп жауап берсек болады. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Бұл жерде read the text and for each gap, choose the correct word, compare answers with your partner дейді. Яғни бірінші мына жерде бізде тексттің ішінде сандар мен бос орындар бар, 7-ге дейінгі. Сол жерге қандай сөз қоятынымызды жазуымыз керек. Біріншісіне did қоямыз, яғни does'ды қоямыз. It does a signal from our nervous деп бірде does'ды қоямыз. Екіде C жауабын қоямыз, яғни to'ды қоямыз, to деген жазуды. Үшіншісінде D деген жауапты қоямыз, яғни D'да бізде search деген сөз тұр. Төртіншісінде B жауабы болады, яғни make болады. Бесіншісінде A болады, without. Алтыншысында C болады, around. Жетіншісінде B болады, single. Яғни осы сөздер жазып шығамыз оқушылар. Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3. Explain the words in bold, then in pairs, ask and answer questions based in the text. Текстке байланысты біз диалог құрастырсақ болады екен, иә? Бұл жерде диалог астында диалог құрастырамыз, иә? Осы жауапты сразу жазып ала саламыз оқушылар. Келесі 51-ші бет. Exercise 1. Writing a for and against easy essay. Бұл жерде біз read the title of the essay. Эссенің тақырыбын оқы дейді. Think of 2 reasons for and 2 reasons against exercising in groups. Read the essay and check if your ideas are mentioned. Яғни бұл жерде төртінші жаттығуда менде 50-ші бетте төртінші жаттығуды көрсетпеппін. Сендерге оқушылар осы жауапты жазып аламыз. Келесі 51-ші бет, яғни бұл жерде reasons forға make a new friend, яғни mentioned, improve your social life, it's mentioned, және reasons against all get left behind mentioned, peer pressure, it's not mentioned болады екен. Келесі екінші жаттығу exercise 2, which paragraph contains the writer's opinion and a presentation of the topic. Writer's opinion it's 4, and a presentation of the topic is 1. Яғни бізде текстте берілген 1-2-4-ге дейінгі берілген сандардан жазамыз жауабын. Келесі exercise 3. Replace the underlined linking words, phrases in the text with synonyms for the study skills box. To begin with degrees firstly, also degrees in addition, for example, for instance, on the other hand, however, firstly, to start with, as a result, consequently, secondly, furthermore, on the whole, all in all деп жауап береміз. Келесі 4-ші жаттығу exercise 4. Бұл жерде сәйкестендіреміз оқушылар жазып ала саламыз, және де pros мына жерде post емес, мына жерде pros болады. Келесі exercise 5. Use the ideas from exercise 4. 4-ші жаттығудағы идеяларды қолданып эссе жаз дейді, иә? Бұл жерде мен мысал ретінде бір эссе жазып қойдым, осы эссені көшіріп аламыз оқушылар. Келесі 52-ші бет 1-ші жаттығу, яғни бұл жерде edutainment, бұл бөлімге толығымен қорытынды жасаймыз. Exercise 1, яғни A-да біз өзімізге қатысты етіп птичка қоямыз, яғни helps me sleep better. Көп ұйықтаған маған, жалпы көп ұйықтаған емес, ұйқы маған жақсы көмектеседі. Птичка қоямыз егер жақсы көмектессе. Helps me reduce stress, improve my concentration, give me the opportunity to meet new people. Яғни осының барлығын белгілеп шығамыз оқушылар. Келесі B тапсырмасы. Why do people need to exercise?
адамдарға жаттығу жасаған не үшін қажет дейді. Tell the class дейді. I think it's important to exercise because you need to get your body fit and healthy. Мен ойлаймын дейді, бұл не себепті маңызды? Себебі жаттығу жасау адамның сау болуына және шынық болғанына көмектеседі деп. When you don't exercise, егер сен жаттығу жасамасаң, you are more likely to develop a disease. Яғни жаттығу жасамасаң, денсаулығың сәл нашарлайды деп жаздым, иә. Келесі жауабы. Жауабында it's sports day. Бұл спорт күні дейді. At your school, мектептегі in groups design in the schedule for the day. Think about. Яғни бұл спорт күні, сол күнді жоспарлаймыз. Welcome to our school sports day. Біздің мектептегі спорт күніне қош келдіңіз. Here is a schedule for the day's events. 9 a.m. Азанғы 9-да parade of the athletes. 9:30 it's 100 meter race, яғни 100 шақырымға 200, 400 шақырымға жүгіру деген секілді бұл жерде жаттығуларды жасадық, иә. Келесі exercise 2, яғни бұл жерде quiz жасаймыз, true or false-ты орындаймыз. Сразу жауабын жазып ала саламыз. Келесі үшінші жаттығу exercise 3, go through model 4 and write true or false quiz of your own. Яғни осы жалпы 4-ші бөлім бойынша quiz құрастырамыз true or false пен сол true or false-ты орындаймыз. Келесі 4-ші жаттығу exercise 4, song, өлең екен, иә. Look at the pictures and read the title of the song. Суретке қарада өлеңнің тақырыбын қара дейді. What do you think this song is about? Өлең не туралы деп ойлайсың дейді. Listen to and read the song to find out. Оқы және өлеңді айт қосылып дейді, иә. Бұл жерде the song is about living a healthy life. Бұл жерде healthy life деген дұрыс тамақтану, яғни қалай десек болады? Салауатты өмір салтын ұстану жайында десек болады, иә. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5. Do you have a healthy lifestyle? Сен салауатты өмір салтын ұстанасың ба дейді. Tell the class, мектепке айт сыныпқа дейді, иә. I think I have a very healthy lifestyle. I exercise regularly as I play sports 3 times a week. Мен аптасына 3 рет спортқа барамын. I try to eat healthy food and I don't eat much junk food. Мен дұрыс тамақтанамын және junk food дегеніміз бұл fast food, сондай пайдасыз тағамдарды мен тұтынбаймын дейді, иә. Оқушылар, осымен бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта